Саламатсыздар ма? Web Token Profit қауымына қош келдіңіздер. Бүгінгі тақырыбымыз Golden Ratio алтын құйма матрицасы. Бүгін 21 қаңтар 2021 жыл. Бүгін жүргізетін спикер менің атым Айгүл Күмісбекова Айгүл. Алматы қаласынан боламын. Осы таңда қазақ тілінде жүргізуге мен өзіме жаңағы орынды алып түсіндіре бітейін. Ал енді ең бастысын айтып кетейік. Мен осы Golden Ratio деген жобамен қыркүйектен бастап танысқан едім. Сонымен қатар көп зерттей келе өте үлкен, өте күшті сондай жоба. Біздің Web Token Profit деген тұтынушылар қауымдастығында өздеріңіз білесіздер. Бұл негізі криптовалюта индустриясында жүріп атады. Және бізде бірнеше жобалар бар. Оншақтан аса жобалар бар. Соның ішіндегі сондай ең тиімді, сол ең әдемі болатын бұл жаңағы Golden Ratio деген жобамыз. Бұның жағы табысы және табыс беретін мол өте мол. Былайша айтқанда 40,000%-ға дейін табыс көруге болады. Бұл жағы былай айтқанда инвестиция. Бір жылға немесе бір жарым жылға болатын инвестиция. Сонымен қатар бұл матрица қалай жұмыс істейді, соның бәрін неден бастау керек екен, бүгін осы тақырыпта талқылаймыз. Одан кейін талқылап болғаннан кейін, бәрін түсіндіріп болғаннан кейін сұрақтарыңызды сұрақтар болса, содан кейін сұрақтар жауаптар деген уақытымызды бөліп, мүмкіндігінше сұрақтарға жауап беремін. Сонымен Golden Ratio бұл не ағылшын тілінен қазақ тіліне аударғанда алтын құйма матрицасы болып есептеледі. Алтын құйма матрицасы негізі орта ғасырда өмір сүрген Фибоначчи деген математик ғалым болатын. Сол сандар бойынша жасалынған бұл матрица. Бұл кәдімгідей біз басқа бір жағы матрицалар сияқты емес. Оның бір өзінің жағы несі спираль бойынша, схема бойынша жасалынған матрицасы болып есептеледі. Бұның жалпы былай айтқанда барлықтары бір тізбекпен, бір кезекпен өзі матрицаны жүргізетін жоба болады. Бұның ішінде өзінің математикалық схемасы бар. Бізге тек қана бір яшықты, орысшасы айтқанда ячейка, яшықты алсақ болғаны, арғарай әркімде мүмкіндігінше яшықтарды алып, толтырсақ болды, бұл кішкентай бір депозит сияқты. Сол әрбір яшық бізге соңында бір 5 матрицаны өткен соң бізге 40,000%-ға дейін пайда береді екен. Бұл жағы Фибоначчи деген сандар деген осы несі принципі қолданған. Фибоначчи деген сандарды білмесеңдер, онда жаңағы YouTube-та немесе Википедияда қарасаңыздар танысуға болады. Бұл жаңағы орта ғасырда өмір сүрген жаңағы айтып кеткен математик ғалым. Бұның несі заңдылықтары, сандары. Келесі мүшесі алдыңғы екі мүшесінің қосындысына тең болатын қайталанатын сандар болып саналады. Яғни мысалы 1 мен 2-ні қоссаңыз 3 болады. 3 жағы 2 мен 3-ті қоссаңыз 5 болады. Сол сияқты ары қарай 3 пен 5-ті қоссаңыз 8 болады. Солай кете береді. Сол осы принцип бойынша құрастырылған бұл жағы жоба. Енді жағы Ал енді бірінші қандай тақырыпты қарастырайық, соны көрейік. Бүгінгі қарастыратынымыз Golden Ratio жобасында кабинетке қалай тіркелуі,
екіншіден Golden Radio жобасында шоттағы жаңа қалай балансты толтыру, қалдықты қалай толтыруға болады, соны қарастырамыз. Әдістерін қарастырамыз. Сонан кейін гильдиялар деген айырмашылығы неде. Осы Golden Radio дегеннен кейін бізде көп жаңағы жаңадан бір естілмеген ұғымдар болады. Гильдия деген, ячейка, яшық деген сол нелерді тұжырымдарды, сол сөздерді қолданамыз. Кішкене құлақтарыңызға үйреншікті болмасын шығар, бірақ та осы жағы астамалар болады, сөздер болады, үйреншіксіз. Енді бара-бара үйренеміз. Гильдиялар айырмашылығы неде? Одан кейін кез келген гильдия қалай үлес қосуға болады, яғни қалай толтыруға болады, қалай көруге болады. Сонан кейін Golden Radio жобасында яшықты сатып алу, қалай сатып алу, қалай біз кабинеттен немесе басқа жобалардан ауыстыруға болады, соны қарастырамыз. Және сатып алынған яшық қайда болады. Әдеттегідей, кейде біз осы яшықты алған соң қайда жатқанын бізде қосымша Telegram каналда Golden Radio Infobot деген не бар, жаңағы хабарлама беретін Telegram-да берілген бот бар. Соны оны орнатқан соң бізде қанша сатып алған, қандай гильдия сатып алған, қай жерде қай матрица орналасқан, сол жерде хабарын береді. Содан біліп отырамыз, соны да қарастырамыз. Және қай яшық қайда тұрған, қалай жылжитын, бәрін соны қарастырамыз. Жалпы мына түрген кіріспесі болады. Енді былай айта кетсек, бұл Golden Radio алтын құйма матрицасы Web Token Profit қауымдастың авторлық жобасы болады. Жобасы және бұл жаңа алдында айтып кеткенімдей Fibonacci коэффициентінің алтын құймасын қолданылған. Жаңа қаражаттарды бөлу қайта бөлу жүйесі әрбір яшыққа бөлінген депозиті өзінің жаңағы алгоритм бойынша әрбір яшыққа өзі сол 40,000%-ға дейін бөлінген үлесі бар. Сондықтан да кейде бізде адамдар кіріп келген кезде жаңағы ойлайтыны жаңағы бұрынғы матрица жүйесі бойынша жаңағы адамдарды тіркеу немесе қанша менің артынан қанша адам кетеді немесе бөлініп кетеді ондай жоба емес. Бұл мүлдем басқа матрица. Бұның әдейі бір математикалық есеп бойынша салынған және депозиттерінің әрбір депозиті өзі былай айтқанда сақтандырып 40,000%-ға дейін табатындай уже алгоритм жасалынған. Бұл жағы айтып кеткендей бәріміз мысалы әрбір кезекте өзі қанша яшықты алған соң өзінің қандай кезекте тұрғаннан кейін жалпы барлық қоғамында қанша осы гильдияға қатысатын қатысушылардың ішіндегі тізбектен тұрады да және кезектен орындалады. Өзінің әрбір яшықта тұрған қай жерде жағы таблицасында көруге болады. Оны қазір кезекте көрсетемін қай жерде орналасқан. Яғни бұның жағы көбінесе уайымдайтын, қай жерге қашан шығатын, қай жерге кететін, жоғалып кететін, оның бәрі есеп жағы көруге болады. Және кабинеттің ішінде кабинеттің ішіне ақтарып қарасаңыздар, операция деген жүйесінде әрбір яшықтың қай уақытта алғанын, қанша алынғанын бәрі есептеулі болып саналады. Енді енді кабинетке қалай тіркелеміз? Ең бастысы, сіздер Golden Radio-ға тіркелу үшін алдындағы адам шақырған адамнан информация алғаннан кейін сіздерге сілтеме береді. Сол сілтеме арқылы тіркелгеннен кейін мынандай регистрациясы өте оңай болады. Бұл кабинетке бірінші қадамында өте оңай. Бұның ешқандай қиыншылығы жоқ. Жаңа орыс тіліне аударсақ, бізде үш тілінде бар. Орыс тілін аударғаннан кейін мына жерде регистрация деп жазылып тұрады. Бірінші жолда ең бастысы
жаңағы сіздердің өздеріңіз емейл почталарыңызды жазасыздар. Әрқайсында емейл почта деген білетін шығарсыздар, осы жерге емейлді жазасыздар. Одан кейін өзіңіз ойлаған бір логиніңізді жазасыз, қандай атымен болсын, немесе өзіңіз белгілеген әріптермен болсын, өзіңізге ағылшын тілінде логинін жазасыздар. Мына тұрған ID партнер деген, яғни сізді шақырған осы қоғам туралы, осы қауым туралы айтқан сізге жобасын түсіндіріп жолын көрсеткен адамның ID номері болады. Осы, яғни былайша айтқанда спонсордың ID тұрады. И екі жақта мына жерде пароль деп тұр, және парольіңізді жазасыз да, алты таңбадан кем болмау керек, және бұл жаңа парольді тағы да қайталап бекіту керек. И соңында мына жерде көбінесе шатасатында, мына жерде видите код с картины деген, мына жерде капча тұрады, яғни латын әріппен алынған, немесе цифралмен, немесе жаңа белгілермен жаңа әріптерді, белгілерді алу керек. Сонан кейін ең соңында регистрді бассаңыздар, осы тіркелген болып саналасыз. Бұның кабинетті тіркелу оп-оңай. Оп-оңай, мына жерде сондай қатты жаңағыдай қорқатындай еш нәрсе жоқ. Кабинетті өте жеңіл және көрнекті болып есептеледі. Енді бұл бірінші қадам жасағаннан кейін, кабинетке тіркелгеннен кейін, бұған бізге жағы ақшаны толтыру керек. Бағана мен кешіріңіздер айтып кеткенімде, бізде WebToken Profit қауымында ақша айырбастау ретінде бізде век валютасы жүреді. Сондықтан да біз биржадан немесе басқа бір проект жобаларында век валютасы бар жерден кабинетті толтырамыз. Яғни ең бірінші сұрақ, біз жағы қалай кошелегін табамыз, қай жерінде қалай толтыру керек екен, сондай сұрақ туындайды. Сол екінші қадамымыз кабинетті толтыру. Егер де біз кабинетімізді ашатын болсақ, бізде негізінде компьютерінде және сот жағы өзіңізді ұялы телефоныңызда кішкене жағы суреттің экраны айырмашылығы бар. Жағы былай, егер де бәріміз жағы ұялы телефонды қолданамыз ғой, сол ашқан кезде тек қана қолымен, саусағымен экранды жоғары қарай көтерсеңіздер, төменгі жақта жағы осындай төрт жолды кабинетті толтыру несі цифрлық кошелектер көрініп тұрады. Ең басында депозит век деп жазып тұратын, ол ең біз бірінші мына век валют деп тұрған 0x деп тұратын, осы ең бастысы кошелегіміз болып саналады. Осыны біз жағы копировать етіп және қай жерге, қайдан век алатынымызды жіберуіміз керек. Немесе көбінесе спонсорымызға жібереміз, немесе биржаға жібереміз. Осындай бірнеше әдістемер бар. Осы, яғни осы век валют деген жазуды тауып, осы тұрған цифрларды біз копировать етіп, керекті жерге апаруымыз керек біз. Яғни қай жерден век алатынымызды соны біліп алуымыз керек. Кабинетті толтыру несі жолы осылай. Енді бізде, яғни кабинетті толтыру біздің өзіміздің WebToken Profit қауымында CoinGalaxy деген биржа бар, ішкі биржа. Осы биржа арқылы толтыруға болады. Ол үшін Perfect немесе сыртқы кошелектермен біреуінде Perfect Money Pair деген кошелектер тіркелген соң, сол жерге ақшаны кіргізгеннен кейін, біз CoinGalaxy-ге тіркелгеннен кейін біз осы век валютасын алуға болады. Сол осы негізі барлық информация век туралы, қандай қай жерде биржа екен, бәрі Telegram каналда бар. Керек болса біз жағы Telegram каналында хабарлаймыз. Және оның қандай қанша бағасы екен, сол жерде барлық хабарлар жазылып тұрады.
яғни бірінші жолы мына Coin Galaxy биржа арқылы, ішкі биржа арқылы алуға болады, веб валютасын толтыруға болады. Мына жерде біз көрсеткен не бойынша жалпы үлгі ретінде көрсетілген, бұда жаңағы өзіңіздің жоғары тұрған спонсорыңыздан білмесеңіздер, немесе YouTube каналыңыздан көруге болады. Негізі қиын емес. YouTube каналында көп WebToken Profit деген каналымызда осы Coin Galaxy-ға қалай кіріп келу керек, қалай Coin несін, век монетасын алу керек, соның бәрі неде каналда табуға болады. Одан кейін тағы да бір екінші жолы толтыру үшін балансқа. Бізде тағы да басқа проектлар бар. WebToken Profit деген бар, Prism Vector деген бар, криптоакселератор, WebAuto деген. Осы жобалар арқылы біз осы жерде веб валютасымен айырбастыруға болады. Сол жерден алып, өзімізді шотты толтыруға болады. Үшінші әдістеме бұл жағы сыртқы тұрған биржаларда, үшінші тараптан тұрған криптовалюта биржалардан BTS Alpha мен немесе White Bit деген. Мен көбінесе осы жаңа биржалармен жұмыс істеймін, бірақ та осы биржалармен де қарым-қатынас жасауға болады. Егер де сіздердің нелеріңіз болса, жаңағы тәжірибелеріңіз болса, осы үшінші жаңағы сыртқы криптовалюта биржаларынан веб валютасын толтыруға болады. Жалпы негізгі жоғарғы жаңа шақырған адамдарымызға оның да хабар болады, осы қалай веб валютасын толтыруға, немесе өзара жаңағы ішіндегі биржамен жақсы білетін жаңағы адамды тауып алып, серіктесті тауып алып, кабинетті толтыруға болады. Тағы да мысалы бізде криптоакселератор деген жоба бар. Осы мысал ретінде көрсетейін, криптоакселератордан қаржыны қалай аударуға болатынын. Бізде әрбір жаңағы жобада пополнить, вывод деген несілер, сілтемелер бар. Түймелерін бассаңыздар, сол жерде валютаны, немесе қанша валюта екті шығаруға болады, қандай системамен шығаруға болады. Және мына жерге адрес деген сол жерде алдындағы Golden Ratio-ның кабинетін, мысалы мен айтайын қазір, мына тұрған мына WebWallet деген мына цифрді біз криптоакселератор адрес деген жерге қоямыз да, содан кейін мына жерде қанша веб болатынын таңдаймыз, қанша шығаратынымызды, және выводқа барамыз, басамыз. Сол кезде бір шамасы бір 10 минутта, 15 минутта сіздің жаңа шотыңыз, Golden Ratio шотыңызға түседі, веб валютасы түседі. Содан кейін ары қарай ұяшықты алуға болады. Яғни кішкентай бір гильдияларды ашуға болады. Міне, қарап тұрсақ, біздің Golden Ratio деген жобада негізінде 7 гильдиялар бар. Соңғы кезінде осы ең жақын арада ашылған гильдиямыз бұл Кубера деген гильдиямыз. Ал енді алдындағы гильдиялар мынандай бар: Старт, Фибоначчи, Мандала, Бизнес Гамаке деген бар, одан кейін Number One, Гильдия X. Осы бізде 7 гильдиялар бар. Көбінесе Кубера деген гильдиямен таныс болған шығарсыздар. Сонымен қатар бізде басқа да 6 гильдиялар бар. Олар да өзінің жаңағы яшықтың жолы X5 матрицаны X2, X3, X5, X8 және X13 деген матрицаны, 5 матрицаны өткен соң барлығында да осы 39,787% құрайды әрбір гильдиялар. Біз айырмашылығы жоқ. Golden Ratio жобасында барлық гильдиялардың кірістігі бірдей болады. Яғни 39 мың
787%-ға дейін. Бірақ орта есепте шамамен 40,000%-ға дейін алуға болады. Гильдиялардың айырмашылығы өзінің несі гильдияларының топтарын құрайтын жаңағы нелер бар. Қауым құрастырылған осыны жүргізетін бір қоғам ба, қоғам емес бір құрылған команда жүргізеді. Өзінің әрбір өзінің несі бар, шарты бар, схемасы бар. Бірақ біз оған қарамаймыз, біз тек қана өзіміздің гильдия қандай гильдияны таңдасақ, қанша адамын көрсек, сол программаның ішінде көрініп тұрады, соны өзіңіз таңдағаныңыз өз еркіңізде. Айырмашылығы неде? Айырмашылығы бұлардың бағаларында, мысалы, старт деген гильдия, мына жасыл түсті гильдияның бағасы 0,106 век тұрады. 0,106 век тұрады. Ең қымбат гильдия, бұнда гильдия X деп аталады, бұл 1 век тұрады екен. 1 век. Ал енді өзіміз сатып алып жүрген Кубера деген гильдиямыз, бұл 0,136 век тұрады. Былайша айтқанда, бүгінгі таңдағы немен салыстырғанда, бұл век деген бағам қанша екенін білу үшін, егер де біз теңге бағасымен алсақ, бүгінгі биржаның бағасымен 1300 теңге болса, 1300 теңгені енді 0,136-ға көбейтсек, орта есеппен, мен қазір көбейте салайын, сонда жалпы теңгемен біз бағасын біле аламыз. 1300 теңге бүгінгі таңда көбейтеміз 0,136, бұл 468 теңге екен. 468 теңгеміз барлық осы матрицаларды өткен соң бізге айтып отырған 40,000%-ға дейін көбейтсек, сонда бір 5 матрицаны өткеннен кейін X2, X3, X5, X8 және X13-ті өткеннен кейін шамамен айтқанда 187,000 теңге бізге пайда келеді екен. Сонда салғанымыз 468 теңге, ал соңында осы 40,000%-ды есептесек, бізде жағы WebToken проекті трафик қауымы бізге беріп жатқан табысты айтып отырған 40,000%-ы, сонда 187,000 теңгені құрайды екен. Бұл өте үлкен табыс деп ойлаймын. Бір жылдың ішінде осындай үлкен табысқа жетуге болады, егер біз дұрыс мақсат қоятын болсақ. Мен айтып отырған тек қана мына қазіргі таңда тез жылжымалы гильдия, бұл Куберана айтып отырмын. Сол сияқты кез келген біз нені осы депозит ящиктарды ашуға мүмкіндігіміз бар. Мына жерде старт деген гильдиядан бастасаңыз болады. Старт деген гильдияның жалпы бағасы 0,106. Егер де біз көбейтіп қойсақ, сонда 1300 теңгені біз көбейтеміз 0,106-ға. 106-ға. Сонда 78 теңге құрайды екен. 78 теңгені мен теңгемен айтып отырмын, біз өзімізге теңге үйреніп қалғаннан кейін осы қазіргі қолымызда ұстап тұрған ақшамен 78 теңгені біз қазіргі сонда 40,000%-ға көбейтетін болсақ 31,200 теңгені береді. Бұны тек қана шыдамдылық және сабырлық керек, себебі бұл депозит. Депозит бұл шамамен бір жарым жылда осындай табыс таба аласыздар. Бұл тек қана қазіргі таңдағы бет бағасының шамасымен есептелген. Ал енді бір жарым жылдан кейін беттің бағасы өсуі мүмкін. Кейде 2 доллар, кейде 3-4 немесе 5-6 долларға өсуі мүмкін. Оған қарағанда да сіздің табысыңызды өседі. Енді өзінің гильдиялардың ішіндегі алудың шектеуі бар. Бұл тек қана Кубера деген
6 яшыққа дейін алуға бізді шектеу бар. Қалған гильдиялар 100-ге дейін гильдиясын алуға болады. Шамамен сатып алуға болады. Екі валютаға сатып алуға болады. Бір тәуліктің ішінде бір яшықтың санын алуға болады. Мысалы, куберін алатын болсақ, тек қана шектеу 6 яшыққа дейін аламыз. Болды, басқа лимитіміз таусылғаннан кейін ала алмайды екенбіз. Қалған гильдияларды, мысалы, сіздер 100 яшыққа дейін аласыз. Старт, немесе мандала, немесе қандай өзіңізге ұнайтын бизнес гамакей, number one деген гильдияларды алуға болады. Енді егер де біз мандала, бизнес гамакей және number one-ды алатын болсақ, олардың бағасы 0,124 рет екен. Ал енді ең қымбатын жаңа айтып кеттім, бұл гильдия X деген 1,200 теңге, яғни 1300 теңге. Қазіргі несінің бағасы бойынша, қазіргі осы уақыттағы бағасы бойынша. Енді әрбір гильдияға кіретін болсақ, өзінің сол жерде есептері бар, қатысушылардың сандары бар, гильдиядан қанша несі яшықтары бар екен, барлық хабар кабинеттің ішінде барлығы ұсынылған. Оны зерттеп кабинетін ішін ақтаруға болады. Және құны да жазылған, маркетинг кірісі де жазылған, гильдияңыз қай жерде жазылған, бәрі орнықты болып көрсетілген. Так, енді кез келген гильдияға қалай үлес қосамын. Яғни жаңағына айтып кеттім, кез келген гильдияны таңдайсыздар. Таңдағаннан кейін сіз сол гильдияның ішіне кіріп, мысалы, куберанына сары түстін бассаңыздар, немесе жасыл түстін бассаңыздар, ішіне кіріп кетесіздер. Ішіне кіріп кетесіздер, өзіңіз қанша керектігін таңдай сатып алған сол жерде жазылып тұрады. Енді мына кабинетті егер де көретін болсақ, мына жерде жалпы талдау жасайтын болсақ, мына жерде бізде қызылмен боялған пополнение деп тұр ғой. Сол пополнение деген, яғни сіздер қанша салғаныңызды көрсетіп отырады. Одан кейін матричный деген сөз, яғни бұдан қанша сіздер табыс алдыңыз. Бұл матричныйды табыс алған соң сіздің мына веб деген жазуға түседі. Яғни қанша веб пайда болғаны сізге осы қызыл түсті бояуға түседі екен. Одан кейін ары қарай мына жерде тағы да қанша матрица сатып алғаны саны белгілі, я матрица емес, кешіңіз деп гильдия кішкене ячейка. Ячейканы, яғни яшықтың сатып алғаны көрініп тұрады. Және мына жерде мен кішкене партнерский деген, яғни сіздің артыңызда үш сатылы партнерский не бар, шақырған адамдарының сізге компания өзі үлес қосып табыс береді, қосымша үш деңгейге дейін партнерскийден ақша табуға болады, яғни сізге компания ризашылық білдіріп мына жерге үлесін қосады сізге табыс ретінде. Және мына жерде тағы да вывод деген бар, яғни қанша шығарғанын сол жерде барлығы есептейді. Бұл барлық кабинетте барлық қайда ақша кеткен, қайда гильде жатқан, немесе яшықтың қай жерде жатқан бәрі есептеп көруге болады. Енді Golden Ratio жағы яшықты қалай сатып аламыз. Ең басты мәселе сол болып есептеледі. Жаңадан келген серіктестерге. Кабинетке жаңа айтып кеттім, қаражатты саламыз, яғни екі валюта бойынша саламыз. Ұнаған гильдияны таңдаймыз, өзіңіз 7 гильдияның ішіндегісін таңдайсыздар. Start Now деген түймесін басамыз, ұяшық сатып алу мәзірін көреміз. Яғни
Мені қазір көрсетейін. Мені мұны кабинеттің не сатып алу ең соңында старт науды басқаннан кейін біз егер ұяшығы жағы ұялы телефоныңызда болса, экран мен қолыңызда былай көрсетеп көтеріп алсаңыздар, экранды көтеріп бармақпен көтеріп отырсаңыздар, ең соңында старт нау деп жазылып тұрады. Сол старт науды басқаннан кейін сізде мынандай мәзір шығады, яғни былай айтқанда меню болып шығады да. Қандай веб, қандай нені таңдайсыз, гильдияны таңдайсыз, кубера ма, старт па, сол жерде өзінің бағасы жазылып тұрады. Мысалы, мына жердегі мысалы ретінде бұл Фибоначчидің бағасы 0.16 веб тұрады екен. Мысалы, егер де сіз 10 количество деп тұрған 10 санын алсаңыздар, 10 данасын, иә, Фибоначчи яшығын, онда бұл 6 векке тең болады. 6 векке тең болады. Жағына айтып кеткендей, сатып алатын яшықтарын санын енгізесіз. Таңдаған гильдияның яшықтарын біреуінің құнын шығады. Сатып алатын жалпы құны көрсетіледі. Барлық операциядан кейін вложить деген нені кнопканы бассаңыздар. Сонан кейін жасыл болып сізде вложение успешно дегенде жасыл болып көрінеді. Сонымен сіздің жаңағы егер Телеграм ботта Golden Radio деген инфо бот егер орналса, сол жерде хабар келеді сіздің қандай гильдияны қанша сан алған барлық хабары жазылып тұрады екен. Жазылып тұрады. Енді сатып алынған ұяшық қай жерде болады? Сатып алынған ұяшық ең басты сатып алғаннан кейін біраз уақыттан кейін сізге X2 деген жерге түседі екен. Ең басты матрица X2 деген жерге түседі. Одан кейін өзінің бөліну және уақытын тосамыз. Яғни біз салдық. Болды, ар жағын еш нәрсесін тимесе, қана уақыт өткеннен кейін әрбір өзінің бөліну уақыты болады. Сол алтын қима деген, яғни өзі толтырып, несіне гильдияларына толтырып, өзінің схемасы бар, жаңағы матрицаның толтыру схемасы бар. Осы сол гильдиялар, яшықтар бәрі толып болғаннан кейін, бір стакандар сияқты толғаннан кейін, келесі стакан ашылып, сол жерде жаңағы яшықтар толтырылады екен. Әбден бәрі толғаннан кейін бөліну деген пайда болады да, бұлар жарылып, жаңағы бірнеше штук пайда болғаннан кейін X3-ке өтеді екен. Бұның схемасы өте былай айтқанда қиындау, математикалық жүйе бойынша жасалынған, бізге ол көрінбейді, ол ішіндегі жағы процесінде жүреді. Біз тек қана байқа отырып қарап отырамыз, қай жерге қалай жылжығанымыз, ұяшық қалай жылжығанын көреміз. Міне, мына қарап тұрсақ, матрица қалай көрінеді дегенді біз басатын болсақ, бізге өзі информация беріп тұрады. Міне, 20-дан бастап ұяшығымыз мына тұрған жасылмен белгіленген, яғни ол сіздің ұяшығыңыз болып саналады. Мысалы, мына жерде 9-ші орында тұр. Негізі, ең басында сатып алғанда мына тұрған бос ұяшыққа түседі. Не 20-ға, не 19-ға, не 18-ге мына тұрған сұр белгімен жағы көрсетілген ұяшықтар, бұлар бос деп есептеледі. Ал енді басқа түсті қара, көп қара түсті жасыл, бұл жағы алдындағы адамдардың кезектерінен тұрған ұяшықтар болып есептеледі. Мысалы, мына жерде сатыл 7 деп тұрған, ол біреудің ұяшығы болып сатылады. Ең біздің мақсатымыз мына тұрған бірге көшу, яғни мына тұрған жасыл түсті мына бірге келіп, осыны барлық 20-ға дейін толғаннан кейін бұл матрица бөлінеді екен. Бөлінген соң X3 деген жағы алдында айтып кеткен X3-ке көшеді екен.
сол x-ке 3-ке көшкеннен кейін, матрица көшкеннен кейін тура осындай жолды қайталайды. Яғни 20-дан бастап, 1-ге дейін өту несі жолы басталады. Оның жолы өтуі бізге байланысты әрбір өзінің адам қосылған үлесіне яшықты сатып алғанына байланысты болады. Бірақ артынан қанша адам кезек алып, нететіндей, оны оған уайымдаудың қажеті жоқ. Мен артынан қанша адам тіркелді, тіркеле ма, тіркелмей ма, ондай уайымдаудың қажеті жоқ. Бұл әрбір жалпы байтқанда, бұл матрицаның жалпы кезегімен, общий очередьпен тұрады екен. Әркім қай уақытта сатып алады, сол кезекпен тұрады да бір-бірден тізбектеп, әділетті түрде жағы яшықтарымыз жылжиды екен. Сол 20-дан бастап мына 1-ге дейін өту керек. Бұл жағы Фибоначчи саны дегеніміз жалпы мен зерттей келе, бұл саны қандай екен саны деп білгеннен кейін, бұл неге алтын қима деп өзіме сұрақ қойғаны сол. Жалпы Фибоначчидің несі тұжырымы бойынша бұның алтын қимасы, алтын бұрышы деген бар, ол коэффициенті 1:6 тең. Сонда менде көбінесе мынандай сұрақтар қойылады. Егер мен 20-да немесе 19-да болсам, мен 1-ге қашан жетем деп. Сонда біздің Петр Балашов деген осы несінің жобаның жүргізуші ретінде үлкен біздің жауаптарда адам, қалай десем, бұл осы жобаны жүргізуші, бастығымыз, осының елдерді түсіндірген кезде, осының несін вебинарын тыңдағанында, сонда айтқан болатын, сіздің келесі кезекте қайда түсетінді білу үшін, осы тұрған, мысалы, 9-шы ячейкада тұрсыз ғой, осы 9-шы ячейканы 9-ды 1.6 бөлсеңіздер, келесі қай жерге матрица бөлінгенде қай жерге түсетініңізді көрсетеді. Яғни 9-ды біз 1.6 бөлсек, 5.6 тең болады. Яғни келесі мына бөлінгенде бәрі толғанда мына тұрған кішкентай бір 9-шы ячейкамыз сонда 5-ке немесе 6-ға түседі екен. Осылай жылжиды екен. Сондықтан да біз осы келесі кезекте бөлінгенде қашан мен 1-ге жетуді, 1-ге жететінімді көруге болады. Қанша уақыттан кейін, 1 айдан кейін ба, 2 айдан кейін ба, осы көрініп ячейканың жолын көруге болады. Осылай санауға болады. Сонымен қатар, жағы, мен тек қана 1 ячейканың жолын көрсеттім, қалай болатын. Ал енді кім қанша ячейка алғанын өзі біледі, өзінің қалтасына байланысты болады, оның былай жағы осын шама $100, $200 табу деп айтудың қажеті жоқ, әр кімнің өзінің қалтасының шамасына қарай жағы мен есептердім. Әрбір ячейканың, яғни яшықтың пайдасы соңына дейін, 1,5 жылдың ішінде, 40,000%-ға дейін табыс береді екен. Осыны біліп алу керек. Сонымен соңғы слайдтағы көрініп тұрған құттықтау, 1 яшықтан 39,787%-ға дейін пайда көруге болады. Осы Golden Ratio деген жалпы бірінші бөлімнің жағы несі. Қалай десек, мазмұны ішкі түсіндіргенім. Енді сұрақтарыңыз болса қойыңыздар, кімде қандай сұрақтар. Қазір мүмкіндігінше мен сұраққа жауап берем, кімде не түсініксіз. Жаза беріңіздер. Барлығы түсінікті болды ма? Әрине мен түсінем, бұл жобада, проектіде жаңадан
сөздер бар, түсінбейтін және ұғымдар бар. Ең басында мен бір айдай осыны зерттедім, ішін қарадым. Үш айдан кейін соң түсіне бастадым. Яғни маған алдындағы тұрған серіктестерім осылай-осылай істе деп, мен жай ғана жаңағы ячейкаларды сатып алып, күндегінде сатып алып, жаңа мүмкіндігінше сатып алып жүрдім. Одан кейін мен осы табысты жаңа Куберадан көре бастадым. Яғни екі айдан кейін біз 26-шы қарашада бастадық. Сол бастаған кезде екі айдан кейін біз табысын көре бастадық. Қазір менің былайша айтқанда алғашқы үш ячейканың жаңағы жүргені X2X3X5X8 деген матрицаларды өтіп, енді X13-ке келіп тұр. Яғни X13-тен өткеннен кейін бір ячейкада мен 108 рет маған жаңағы неме түседі екен, кабинетіне түседі. Ішкі монеталар туралы қысқаша айтып көрсетеміз. Ішкі қандай монеталар? Вет монеталар ма? Вет монетамыз негізі криптовалюта болып саналады. Қазіргі таңда сол монеталар туралы қойдым, иә? Ішкі монеталар қай монета? Вет монетасы туралы ма? Үміткүл. АЦЦ райда бұл басқа жобаларда, яғни криптоакселераторда және профитпортта. Бұл ішкі монета өте керемет, АЦЦ мен райда деген. Қазіргі таңда соңғы промо болып жатыр, сондықтан да тезірек пакеттеріңіз 50 немесе 500 пакетіңізге алыңыз. Ол өте күшті, автовекке, жаңағы машинаға тезірек алам деушілерге өте күшті мүмкіндік беріп отыр. Әсіресе акцияны алып автовекке қойған. Мен өзім сол автовекке қойып отырым. Өте керемет ФСТ деген, я ФСТ, яғни машинаны алуға тезірек тезеткіш болып табылады. Енді былайша айтқанда WebToken Profit-те бірнеше бізде актив бар. Ол АЦЦ, Райда, ФСТ, тағы GMT деген бар. Бұлардың өзінің жағы атқаратын жұмысы бар. Соны жағы WebToken Profit деген YouTube каналында қарап сеніздер болады. Жалпы бұл модельдер өте күшті, бұлардың бағалары өсіп жатыр. Осы модельдер арқылы басқа бағыттар, мен алдыңғы былтыр 2020 жылы криптоакселератор туралы айтылған болатын. Енді келесі бағытта профитпортпен деп қандай болса да, қандай ұсыныстар болады, сол туралы қазақша айтуға мен тырысамын. Барлығы түсінікті әрине, иә. Бұлар өте бұл жобалар басқа жобалар сияқты емес. Мен келісемін сіздермен. Өзім де басында танысқан кезде кішкене былай бірнеше рет оқып, бірнеше рет қарап, бірнеше рет кабинетімді зерттеп, сонан кейін түйсік пайда болды. Бірақ егер де осыны талдасаңыздар, өте керемет жаңағы проектілер. Алғашында былайша айтқанда үлкен табысқа шығуға болады. Әрбір бұл Искандер Хасановтың жалпы несі негізі век несін, монетасын, валютасын көбірек танымал ету. Себебі оның жаңа 21 миллионға дейін монета шығады век монетасы, және оның 15 жылға жазылған жоспары бар.
осы март 21 жылдың наурыз айына дейін 5 миллионға дейін веб монетасы шығады. Арғарай 3 миллионға дейін. Сол сияқты әрбір өзінің былайша айтқанда 15 жылға жазылған жоспары бар. Енді бұл кісінің несін тыңдасаңыздар, вебинарлары өте керемет және осы 20-шы жылы пандемия уақытында, на карантиннің уақытында осы жобаларды криптоакселератор, одан кейін тағы да WebToken Profit деген жобалар бойынша 50 адамға дейін миллионер болып шықты. Осы жоспарларды, осы жобаларды қолданып. Сондықтан да бұл өте үлкен-үлкен мүмкіндіктер. Былайша айтқанда, бірінші жолмен қарағанда түсініксіз, ал бірақ та негізін қарасақ, зерттеп қарасақ, өте пайдалы және тиімді мүмкіндіктерді көп-көп беріп отыр. Тек қана сол жерде оқып, түсініп және есептеу алсаңыздар, түсінікті болады. Ең бастысы сіздерге жаңағы бірнеше проектін алып, біз негізі былай стратегия құрып, әр проектіде қанша қалай табыс болатынын бәрін есептеп, сонан кейін бір үлкен-үлкен жаңағы мақсатымызға қойып отырмыз. Мысалы мен айтайын, әрбір қазіргі таңда бизнесімнің санына байланысты, мысалы менде өзім мақсат қойып отырмын. Ұяшықтардың саны 1000-ға дейін көтеру. Қазіргі таңда менде 670 ұяшықтар бар осында. Әрбір ұяшықты санасаңыз 40,000%-ға дейін. Сонда қанша-қанша пайда. Тек пайда түседі екен. 40,000%-ға дейін. Мен сондай, мысалы, 1000-ға дейін өзім мақсат қойдым. Сол мақсатқа мен келе жатырмын. Егер сіздер әрбір өзіңіз стратегия құрсаңыздар, сонан кейін не үшін алатын, біреулі үй алам дейді, біреулі машина алам дейді, үшірген өте үлкен табыс табуға болады. Әсесе мына Golden Ratio деген жобасы өте керемет және өте оңай проект бұлар. Мына басқа проектілердің қарағанда өте оңай, жеңіл де және қолға жаңағы не болды, лицензия ұстап тұрған жоқ, тиімді да және біздің өзімізге ақшаға байланысты қанша адамда бар, содан бастауға болады деген байқандай бір $10 бастаса да болады. Вебинарларды қайда көруге болады? Вебинарды WebToken Profit деген YouTube канал бар, сол жерде сақтаулы және қайта көруге болады. Және ол жақта көп-көп тақырыптар бар. Искандердің өзінің шыққан вебинарлары бар, және орыс тілінде жаңағы веб акселератор немесе Golden Ratio немесе көп-көп тақырыптар сол жерден табуға болады. Тағы да қандай сұрақтарыңыз бар? Ұсыныстар болса, кімге не түсініксіз, айта беріңіздер, мен ашықпын. Мен барлықтарыңызды жақсы көремін. Негізі мен біздің қазақ халқымыз өте бай, өте керемет болса, мен тек қана қуанышта боламын. Барлықтарыңызға рахмет. Бүгінгі осы жаңағы вебинарыма келіп, тыңдағандарыңызға рахмет. Мен әрбір қазақ үшін былай шым ашып отырады, жаным ашып тұрып, осыларға қалай жеткізсе ма деп осылай мүмкіндігінше көбірек хабарын беріп, мүмкіндіктерді беріп, сіздер қолдансаңыздар деп армандаймын. Сондықтан да осы қазақ тілінде жүргізуге өзім ұсыныс жасап бастаған едім. Ал енді сұрақтарыңыз болған шығар. Барлықтарыңызға рахмет. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар. Жобаларыңызды қараңыздар, зерттеңіздер. Өте көп мүмкіндіктер, өте көп берілген.
қазақша бізде телеграм канал бар, сол жерге жазылыңыздар. Ал енді не істейміз? Қош сау болыңыздар. Вебинар несін бөлмесін жабайын. Бәрі жазылу, бәрі сақталу болады. Қош сау болыңыздар.